басшымыздың өзінің осы сұхбат бергенінде айтқан сөздеріне жалпы қазақ тілін көтеру туралы бағыттарына байланысты өзімнің ойымды айтқым келеді, және де өзімді мысалға келтірсем деген едім. 11 жыл бойына орыс тілінде білім алғанмын, бірақ та кейін жоғары оқу орнына түскенімде белгілі бір себептерге байланысты қазақ тілінде білім алуға тура келді. Яғни соған қажеттілік туындады, және де ондай нәрсе оңай болмайтыны белгілі. Түрлі қиындықтарға тап болдым, жазған кезде, сөйлеген кезде түрлі қателіктер жіберіп отырдым. Қазақ тіліміз бай тіл болғандықтан, әрбір сөзі мағынасы терең болғандықтан кейбір әдеби сөздерін түсінбеген жерлерім де болды. Бірақ та қиындыққа мойынсынбай қажеттілік туындағандықтан алға жылжыдым, және де өзімнің қазақ тілін деген жақсы дәрежеге көтердім деп ойлаймын. Жалпы мемлекеттік қызметте атқаратын азаматтар, жалпы халықпен қызмет, халықпен жұмыс жасайтын қызметте болатын адамдарды қазақ тілінде сөйлеу шарт етіп жасасақ, кейінде қазақ тілін үйренуге, қазақ тілінде сөйлеуге қажеттілік пайда болады. Және де сондай қажеттілік болғаннан кейін болашақта да әрбір адам тек қана алға ұмтылғысы келеді, өзінің жоғары деңгейден көргісі келеді, және де заманға сай болу керек. Заманға сай болу үшін қазақ тілін үйрену керек, қажеттілік деген пайда болады. Және де бұл жерде президентіміздің бұл айтқан сөзі өте орынды деп санаймын. Тағы бір қосып кететінім, жоғары оқу орнында оқығанда түрлі қателіктер жіберіп отырдым. Бірақ та бұны өзімнің кемшілігім деп санаған жоқпын. Керісінше, иә білмеймін, иә түсіндіріңіз, білсеңіз үйретіңіз деген ниетпен бардым. Және де маған көмек көрсеткен профессорлар, мұғалімдер, ұстаздар, бірге оқыған топтастарымның көмегі өте көмектесті. Және де мен санаймын, қиындыққа тап болса адам қысылмай, ұялмай көмек сұрау керек, және де сол кезде ол адамға көмек көрсетілсе оның білмейтіні кемшілік ретінде саналмау керек. Керісінше, бұл адамның ұмтылысы мен оның талпынысының көрсеткіші болу керек деп санаймын.